жақын күндері латын негізді әліпбидің жаңа нұсқасы дайын болады жұмыс тобына қырықтан астам жоба түскен ғалымдар солардың барлығын саралап әліпбидің барынша жетілдірілген нұсқасын әзірлеуде ал сен жігер жаңа әліпбиге дайынсың ба өзің әрине дайымыз ғой бірақ енді шикі тұстары әлі де бар кезінде енд сәбіз деп бүргілдік одан кейін енді жолға түсіп нақтыланып келе жатып міне ә, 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 президентіміз қайтадан тапсырма берді ә, қолдау туралы енді жетілдіріп ә, амандық болса осы міне жаңа әліпбидің жаңа нұсқасын көретін күнде де алыс емес деп қазақ тілінің барлық дыбыстарының қамтылуы бір дыбыс бір таңба сияқты негізгі талаптар башылық қалына екен міне толығырақ ердәулет ыбырайұлы айтып берсін онда әліпбиді жетілдіру латын графикасын жасауға жауапты төрт жұмыс тобы бар десек соңғы екі айда оның қай қайсысында да қызу жұмыс жүргізілді қарапайым болып көрінуі мүмкін бірақ таңба ол жазу мен дыбыстау ғана емес ғалымдар әліпбиді жетілдіруде оның қаржы және техникалық операциялар тіліне де сай болуын негізге алуда бір қуанышты жағдай орфографиялық жұмыс тобындағы тіл танушы ғалымдардың пікірімен басқа жұмыс тобындағы мысалы әдістемелік жұмыс тобындағы әдіскерлердің пікірі IT сүйемелдеу жұмыс тобындағы it мамандарының пікірі терминологиялық жұмыс тобындағы сала мамандарының пікірі бір орайда болды бір бағытта болды осы қатты қуантарлық жағдай жалпы латын графикасына көшу туралы шешім осыдан 2 жыл бұрын қабылданды нәтижесінде акут нұсқасы көңілден шықты бірақ студенттер мен ғалымдар арасында жүргізілген сынама жұмыстары оның әлі толық жетілмегенін көрсетті осы аралықта семинар мен кездесулер өз алдына еліміз бойынша 400-ден астам маман дайындалды жалпы халықтық диктант өткіздік енді әліпбидің жаңа нұсқасы қабылданады сонда бұған дейінгі жасалған еңбек текке кетті ме бірақ мүлде олай емес өйткені біз кириллицада отырған халық латын графикасына қарай бет бұрды қазіргі мына ә, жөнделіп жетілдірілетін нұсқа мұғалім болып істеп жүрген ересек адам оны оңай ақ қабылдай алады егер біз қиналар едік бірінші класстағы балаға өтіп кетіп енді екінші классқа барғанда бұл әліпбиді өзгерту керек деп басқаша ә, әліпбиді қайтадан ұсынып жатсақ онда шаруа ә, мына жұмыс қиындайды деп ә, ойлауға болатын еді бірақ бізде ең бастысы мектеп жүйесіне енгізілген жоқ министрлікке қырықтан астам ұсыныс келіп түсті ол математиктерден де түсті болмаса инженерден де түсті болмаса тіл мамандарынан да түсті соның ішіндегі ең жаңағы шоқтығы биік деп айтсақ болатын шығар үш әліпбиді қазір ғалымдардың -ға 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 өздерінің таңдауымен бүгін осы талқыға салып талдап жатыр үш жоба кеңес талқылауында қаралудан бұрын әлеуметтік желілер аймақтағы тіл басқармаларының түрлі оқу орындарындағы тіл мамандары арасында ашық талқылаудан өтіпті ал бақта әліпбиді жетілдіруге байланысты тоқсанға жуық материал жарық көрген енді барлық ұсыныс пікір сүзгіден өткізіліп жақын күндері әліпбидің жаңа нұсқасы таныстырылады ердәулет ыбырайұлы алуа махамбет сержан жұмабаев және серік қоңырбаев қорытынды жаңалықтар